Ассаламу алейкум ағайын, менің атым үлкен эфирде блогерлер бағдарламасы. Бүгінде әлеуметтік желінің күн санап емес, сағат санап өскен алпамыстан несі кем? Ол ертегі болса, бұл шындық. Айыптыны сотқа жеткізбей соттап жалғаншыдан қаһарман, ал қаһарманнан қарабет жасап жатқан күшке толы білегін ұстап мәзбіз. Біз де сондай тауды тауға осыр алапатқа ие болғымыз келеді. Ал енді не істемек керек? Нақты ұстанымда болыңыз. Себебі мұнда сана үшін нағыз соғыс жүріп жатыр. Діндарлар өзіне мүриттер, саясаткерлер, қолдаушылар, пиаршылар, клиенттерді, әншілер, фанаттарын іздейді. Сан алуан саяси толқын пікірлер, идеялар, бастамалар, образдар осылардың ішінен өз фолловеріне, демек, бауырына, ініне, қарындасына, ағана дұрысын таңда пікірінді тану міне маңыздысы. Бұл майдан. Ал майдан алаңын тастап кетуге болмайды. Мақсатыңыз ірі болса, салдыр сатпақ шимай жазуға арыңыз жібермейді. Одан кейін әлеуметтік желі қолданушыларының 90% шалдыққан негізгі ауруларға қарсы екпе-егіп алыңыз. Мысалы 200-дік. Мен мына өмірде басқамын, ал интернетте мүлдем басқамын. Яғни өмірде сізден асқан сыпайы жан болмауы мүмкін. Бірақ интернетте жасырын атпен біреуге қарсы айтып, енді біріне тас атып тролль болуыңыз ғажап емес. Бұл принцип жарамайды. Тіпті бұл принцип те емес түптің-түбі. Сосын адам айтқан сөзінің тұтқыны. Сіз айтқан сөзіңіз бен жазған жазуыңызға толық жауап бересіз. Одан соң әлеуметтік желілердегі ұраншыл аттанбайшылықтан да барынша сақтану керек. Әйтеуір сақтансан сақтаймыз деген уәде бар ғой. Енді сіздерге кішкене шабыт беріп алайық, әсіресе ерлер қауымына. Біздің ойлау деңгейімізге, іскерлік шеберлігімізге бірақ көрсеткіш әділ баға береді. Дәлелдер. Бұл біздің шамамызды екшелейді. Мен қазақ жігіттерінің ой еркіндігін рухының бірлігінен көргім келеді. Олардың жүрегінің кеңдігін жетім тастандылардың жоқтығынан білгім келеді. Жігіттердің жауапкершілігін отбасындағы ажырасу көрсеткішінің аздығынан сезінгім келеді. Олардың ер азамат ретінде ерлігін ел үшін жасаған нақты іскерлік қадамдарынан көргім келеді. Жаман айтысты да, енді осы сөздің жауапкершілігін көтерер иық берсе десе, келесі постта кезек берейік. Осы әңгімені естігенде көбіміз мына есіктің арғы жағында үлкен терезе, барлық әлем, керемет мүмкіндіктер бар екенді білмейміз-ау деп ойладым дейді Азат Әміртай. Бір актер алғашқы шетелді гастроліне аттанады. Қонақ үй бөлмесінің кілтін алып есігін ашады. Кішкентай бөлме, төсек, шкаф, жуынатын бөлме бар екен. Киімі де көп болмаған ау, шкафты ашпайды да. Тек бір жаманы терезесі жоқ екен. Гастроль бір аптаға созылады. Ерте кетіп, кеш оралып жүреді. Осылайша апта өтіп, қайтарында бөлмені тапсыру үшін қонақ үй қызметкерін бөлмеге шақырады. Сонда қызметкер шкафтың есігін ашып, оған кіреді. Сөйтсе, актер апта бойы үлкен терезелері бар керемет люкс нөмірінің кіреберіс бөлмесінде тұрыпты. Өзінің бұл кіреберіс бөлмеден үлкенге лайық екенін ойламапты да. Төсектеп ұйықтап жүргені аяқ киім шешуге арналған диван екенін түсінеді. Сонда актер отыра қалып күле бастайды, сосын жылайды. Шебер алған мүмкіндігіне өкінеді, ол өзінің жоғарғы дүниеге лайық екенін түсінбегеніне налиды. Әрқашан артыққа ұмтылу керекпіз дегенді айтады ғой сонда Азат. Ары қарай кеттік, аспаннан жерге түсек, жер дегенде жер атауларына. Бір абыз ағамен әңгімелесіп, осындай қызық және маңызды ақпарат білдім. Жоңғар алатауы орыс саяхатшы географтары берген атау. Қазақша ескі аты Көкжота екен. Қазақтар кейінгі кезде Тяньшанды Тәңіртау деп атап жүр. Қазақшасы ерен қабырға. Біле жүріңіздер. Ақыр жер деген соң аяғына дейін барайық. Осы бағдарламамызда әлсін-әлсін туризм жайын көтеріп қалуға тырысып жүрміз. Осы жолы да ауыр болса да көтеріп көрейік. Амандық ағамыз көмектесемін деп отыр. Баянауылға көзқарасым ерекше, адамды тартады да тұрады. Бұл жерден 30-дан аса ғылым докторы және 200 ғылым кандидаты шыққан. Баянауылдан 19 генерал шығыпты. Оның 12-сі бір ауылдан деседі. Оны қоя бер, сиыр бүлдіргендерін айтсаңызшы. Дәмі қандай керемет, ақ қайындары қандай еді. Павлодардан жүріп келе жатсаңыз, жолда кездесетін Ленинский ауылында қазір жастар арасында танымал скриптонит туған еді. Жол бойы жөндеу жүріп жатыр. Қанша дегенмен облыс тарапынан да, республика тарапынан да инфрақұрылым мен жолға мән беріліп жатыр. 30 миллиард қаражат бөлінген. Одан өзге Баянауылдың өзіне көп жағдай жасалған. Су тартылған, көшелері жөнделген, балаларға арнайы ойын алаңдары жұмыс істеп тұр. Хош, бүгінгі айтарымыз бітті. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз. Аман, сау болыңыздар.